Ассаламу алейкум, назарларыңызда аптатын тынысы бағдарламасы қазақстан мұсылмандары діне басқармасы алматы облыстық нөмір бірінші балалар үйіне арнап қайырымдылық шарасын жасады алматыдағы мәулет мерекесінен түскен қаражаттың есебінен 700 мүн тенге теңге көлемінде көмек көрсетілді шараға бас мүфті ержан қажа малғажұлы қатысып балғындарды мәулет мерекесімен құттықтады сондай ақ балалар үйінің тыныс тіршілігімен танысып тәрбиешілермен жүздесті балғындарды қуанту мақсатында оларға тәттілер таратылып арнайы қойылымдар көрсетілді әзірет сұлтан мешітінде зекет қорының жылдық есеп беру жиналысы өтті астана қаласындағы өкілдіктің қызметкерлері бір жыл ішінде атқарылған шараларға шолу жасап жылдық есеп көрсеткішін ұсынды өкілдіктің 2015 жылды жылда атқарған шаралары тізбектеліп алдағы уақытқа жоспарлар жасалды сондай ақ зекет астана kz ресми сайтының тұсау кесер өтті бүгінгі өткізіліп жатқан іс шара осы үш жылдың көлемінде біздің исламдағы бес парыздың бірі болып саналатын ө, зекет берудің мәдениетінің жүйесінің қалыптасып келе жатқан ө, және бүгінгі таңдағы заманауи дамып отырған кезеңдегі және бір ө, артып келе жатқанының куәсі болып отырмыз деп айтуға болады әзірет сұлтан мешіті ұйымдастырған менің пірім пайғамбарым атты шығармашылық байқаудың жеңімпазы анықталды аталмыш жарысқа муслим порталының орыс тілді бөлімі ұйытқы болған еді сайттың электронды жәшігіне жиырмадан астам шығармалар келіп түсті олардың арасынан руслан рақымжанов есімді оқырманымыздың туындысы өздіктеп танылып байқаудың, байқаудың бас жүлдесі салды. алайда автордың қазіргі уақытта астанада болмауына байланысты сыйлық оның досы арқылы жеткізілді хазірет сұлтан мешітінің муслим kz порталы жыл сайын осы маулит айында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өмір өмірбаянына арналған біздің оқырмандарымыздың арасында менің пайғамбарым менің пірім атты шығармалар бәйгесін ұйымдастырады биылғы бас жүлдені әділ қазылардың бірауыздан шешімі бойынша руслан рахымжанов деген біздің сайттың оқырманы жеңіп бас жүлде ә, iPhone бес телефон телефонын алды әзірет сұлтан мешітінде мәуліт жыры оқылып ардақты алла елісіне жамағат болып салауат айтылды сондай ақ мәуліт мерекесінің мән маңызын арттыра түсу мақсатында мешітке келушілерге он мың қалташаға салынған арнайы құрмалар таратылды Олар мен қоса пайғамбарымыздың алланың оған игілігі сәлем болсын парасатты ғұмыры жайлы сыр шертетін парақшалар да бар ардақты пайғамбарымыздың алланың оған игілігі сәлем болсын сөздері мен ғұмырының әрбір саты мұсылман үмметі үшін қашанда өмірлік өнеге әзірет сұлтан мешітінің бас имамы серікбай қажы сатыбалдыұлы жұма уағызының соңында салават айтудың сауабын түсіндірді өзге дін өкілі исламды қабылдады осы кезге дейін христиан дінінде болған виктор, виктор викторовия әссәләм мешітіне келіп мұсылман болды бас имам нұрбол әбсәттарұлы викторды қуанышпен қарсы алып шариғатымыз жайлы толыққанды ақпараттар берді куәгерлердің көзінше тілін калимаға келтірген мұсылман мешіт имамына ризашылығын білдірді виктор өзінің қазақ есімдерін ұнататынын айтты өз өтінші бойынша оған азан шақырылып жеңіс есімі қойылды ресей үздігі 2015 фото байқауының қорытындысы шықты оған жалпы саны 21 бір фотосурет келіп түскен қатысушылар фотосуреттерін бес аталым бойынша қарастырған жеңімпаздар қатарында қасиетті құрбан айт мейрамында айт намазын оқып жатқан мұсылмандардың сүйреті де бар осы жылдың көктемінде фотобайқаудың арнайы альбомы шығарылып ресей үздігі деген атпен көрмейім дастырлады. қазақ елінің ұлы перзенті абай құнанбаевтың қара сөздерін енді көгілдір экраннан көруге болады телекартина сона 19 шы ғасырдан бастау алып бүгінгі күнмен аяқталады сюжеттегі басты кейіпкерлер үш отбасының мүшелері олардың барлығын абайдың өнегелі өсиеттері тоғыстырады сериал шытырман оқиғаға толы 12 бөлімнен тұрады режиссер мұрат Бидос бұл туындыны ақынның 170 шылдығына жылдығына орай түсірген түсірілімге белгілі кино және театр актерлары жұмылдырылған аптаның басты оқиғалары осылар әменді жағымды жаңалықтармен бірге жүздескенше